12 жасқа толған балаларға арналған. Ассаламу алейкум, қадірлі көрермен. Эфирде Иман Нұры. Бағдарламамыздың бүгінгі тақырыбы зайырлылық және дінтану негіздері. Ал тақырыпты тарқатып беретін мейманымыз қалалық дін мәселелері және қоғаммен байланыс жөніндегі орталықтың теологы Жұлдыз Қадырханова. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Жұлдыз ханым, жалпы зайырлылық деген не? Осы атеизм мен зайырлылықтың аражігін ажыратып берсеңіз. Қош көрдік, құрметті Иман Нұры бағдарламасы және бізді қарап отырған көрермендер. Менің есімім Жұлдыз, жаңа таныстырып өткендей Ақтөбе қаласы дін орталығында теолог маман болып жұмыс жасаймын. Енді бұл жерге келудегі мақсатымыз өскелең болашақ ұрпаққа осы дін жолында дін жаңағы осынау алған білімдерімізбен, тәжірибелерімізбен бөлісу. Енді зайырлық және атеизм е? Сұрағыңыз. Зайырлықтың енді мән мағынасын ашатын болсақ, қазір бұрын енді зайырлық сөзін терминін көбісі түсіне бермейтін болды, иә? Қазір қарап отырсақ, оқушыларға, студенттерге барсам, зайырлық деген не деп сұрасам, барлығы Құдайға шүкір толыққанды жауап бере алады. Яғни бұған біз өте қатты қуанамыз, өйткені мектептердегі құқық, тарих және дінтану пәнінің, яғни дінтану негіздері пәнінің оқытылып жатқанын, оқушылардың да, яғни еліміздің жастарының бұндай бір тақырыптарда өздерінің белсенді ізденімпаз екенін көруге болады. Яғни зайырлық деп отырғанымыз мемлекет пен діннің ажырағандығын білдіреді. Зайырлық жалпы грек тілінен жаңа лаикус дегеннен енген екен. Грек тіліндегі термин лаитизм деп айтамыз, немесе орысша светский деп атаймыз. Осындай бір мағынаны білдіреді екен. Зайырлық, яғни бұл бізге араб тілінен захири деген сөзден енген, яғни бұл ашық, айқын деген мағына білдіреткен араб тілінен енген кезде, яғни зайырлылық деп отырғанымыз сонда біздің мемлекетіміздің ең біріншіден ұстанымы, яғни дін турасындағы ұстанымы, бұл нені білдіреді? Дін турасындағы мемлекетіміздің яғни көзқарасы ашық, айқын және нақты екенін айтып отыр. Яғни біздің республикамыз білесіздер, өзінің жаңағы конституциясында өзін тәуелсіз, демократиялық және зайырлы құқықтық мемлекет деп өзін жариялайды. Осы жерде демократиялық пен кейде зайырлықты шатастырып жатады. Яғни мен айтамын, түсіндіремін, демократиялық бұл сөз бостандығы болса, яғни зайырлық дегеніміз діни сенім бостандығын мағынасын білдіріп тұр. Яғни кез келген адам өзін қандай діни сенімін ұстанады, оған өзі өз еркінде, яғни өзінің діни сенім бостандығына кез келген Қазақстан Республикасының азаматшалары ие. Яғни зайырлық бұл кейде атеизммен байланыстырып жатады, иә, зайырлық сөзін. Бірақ зайырлық деп отырғанымыз бұл мемлекет пен діннің бір-бірінен ажырағандығын білдіргенімен, яғни дін мен мемлекет өзара тығыз қарым-қатынаста, яғни байланыста, бір-бірінен ажырап кеткен жоқ. Жай ғана бұл жердегі яғни мемлекет істеріне дін араласпаса, діннің істеріне мемлекет араласпайды дегенді білдіріп тұр. Ал атеизм барлығымызға белгілі, бұл Құдайдың жоқтығын, иә, сондай бір мағынаны білдіреді. Яғни құдайсыздық деген мағынаны білдіреді. Бұл да грек тілінен енген екен. Бұл сөзде енді атеист деген кезде көбіне Құдайға сенбейтін, иә, бір бұл кісілер енді атеисттер кім деп айтсақ, дүниені бір ғылымға сүйене отырып, иә, бір ғылыми көзқарасқа сүйене отырып, материалдық тұрғыдан түсіндіретін адамдар екен. Яғни біз мысалы, яғни мұсылмандар қауымы, иә, дінге сенушілер кез келген әлемде жаңағы әлемді жаратқан, адамдарды жаратқан Алла деп мысалы бір құдай түсінігі болса, бұл кісілер яғни көбіне айтады, ол жаңа мектепте, иә, биология пәнінен осы уақытқа дейін оқыдық, жаңа Дарвиннің жаңағы несі бар ғой, теориясы, адамдар яғни маймылдан жаратылды деген секілді. Осындай бір ғылыми тұжырымдамаларға сене отырып, осы дүниені материалдық тұрғыдан сипаттап жүрген кісілер екен. Яғни біздің мысалы түсінігімізде кез келген дінді ұстанған адам болсын, ол кісінің түсінігінде дүниені бір Құдай жаратты деген түсінік, иә? Яғни адамдарды бір Құдай жаратты, жаңағыдай өзінің әр діннің, яғни әр діни
Дінді ұстанушы кісінің өзінің осындай бір көзқарастары бар. Бірақ жаңағы атеистік көзқарасты ұстанатын адамдарда бұндай түсінік жоқ екен. Осылай ажыратуымызға болады. Яғни әлемде зайырлы мемлекеттер бар, сонымен қатар атеистік мемлекеттер бар. Және де тағы да бір білуіміз керек нәрсе теократиялық мемлекеттер бар екен. Яғни бұл жерде біз зайырлық пен атеизмнің аражігін ашуға тырысып отырмын. Яғни зайырлы мемлекетке көбіне жаңағы батыс елдер деп жатамыз, иә. Сонымен қатар АқШ, Англия, Дания елдері болса, сонымен қатар біздің Қазақстанда, иә, Тәжікстан, Өзбекстан, Қырғызстан, Түркия мемлекеттері, иә. Мысалы, қаншама бұл елдерде мұсылмандар саны көп болғанына қарамастан, бұл елдер зайырлық қағидатын ұстанады. Ал атеистік деп отырғанымыз, яғни мүлде діни тәрбие, діни бір нәрсені қалай сондай бір Құдайға сенбейтін десек те болады, иә, осындай бір көзқарасты ұстанатын мемлекетке көбіне Солтүстік Кореяны жатқызады екен. Бұл мемлекетте 68% атеистер болып табылады. Сонымен қатар жаңа тағы бір айтқаным теократиялық, иә. Бұл теос деген бұл латын тілінен аударғанда, яғни Құдай жаңағы дін деген секілді мағынаны білдірсе, яғни бұл теократиялық деп отырғанымыз мемлекет басында, иә, билік басында немесе елді басқарушы кісі бұл бір діни адам болуы мүмкін, иә. Ол кісі яғни бір діни бір ұйымның мүшесі болуы мүмкін, немесе бір діннің партиялардың, иә, сондай бір белсенді мүшесі, яғни бұл кісінің билік басына келуі. Бұл елдерге көбіне бізге мысал ретінде қай елдерді бере аламыз? Сауда Арабиясы, иә, сонымен қатар Иран, Ватикан. Бұл жерде дін жаңа елдің басшылығы, елді басқарып отырған кісі діни адам, иә, мысалы. Сонымен қатар жаңағы зайырлық пен атеизмді тағы да бір бөлетін тұстары бар, иә. Мысалы, бізде жаңа дін мен мемлекет бір-біріне араласпайды деп жатырмыз, иә, зайырлықта. Енді бұны мемлекет тарапынан, сонымен қатар діни бірлестіктер тарапынан қарауға болады екен. Яғни айтатынымыз, діни бірлестік мемлекет тарапынан қарасақ, мемлекет жаңа айтып өттім, діни мәселелерге араласпайды. Бұл біріншіден, екіншіден діни орындарды қаржыландырмайды, яғни тікелей қаржыландырмайды екен. Оған бір мысалы мешіттерді қарайық, иә. Бұл мешіттегі имамдар, наиб имамдар, мешіттегі қызметкерлер, ұстаздар, бұл кісілер мемлекет тарапынан ешқандай, яғни айлық қаражат алмайды екен. Яғни бұл кісілердің өзінің уақыф деген қорлары бар. Осы арқылы өздерінің жаңағы қаражаттарын алады, айлықтарын. Сонымен қатар жаңадай бір діни рәсімдер, иә, орындауға, бір діни рәсімдерді өткізуге мемлекет араласпайды екен. Діни бірлестіктің де сонымен қатар өзіндік бір жаңағы ұстанымдары бар. Бұлар жаңағы діни билікке араласпайды. Сонымен қатар елде бір саяси діни партиялар құруға бұл кісілердің ешқандай құқығы жоқ екен. Сонымен қатар тағы да айтатынымыз, енді зайырлық әртүрлі сипаттарда біздің елімізде бейнеленген. Мысалы, мәдениет саласында, спорт, сонымен қатар дін саласында және де білім беру саласында. Енді көбіне біздің тоқталатынымыз білім беру саласында, өйткені енді біздің жұмысымыздың бір бағыты бұл ақпараттық түсіндіру жұмыстары, иә. Осындай бір жұмыстармен біздер көптеген жерлерге барамыз, иә. Соның ішінде білім беру орындарына барамыз, ең бірінші білім ордаларына, сонымен қатар жаңағы жоғары оқу орындарына және де осы Ақтөбе қаласындағы мемлекеттік қызметкерлер болсын, жұмысшылар, жалпы өндіріс орындары, мекемелерге барамыз. Бұл жерде де біз көбіне жаңағыдай басты назарды жас ұрпаққа, өскелең ұрпаққа басты назарды аударамыз. Неге? Өйткені жаңа елбасымыз айтады ғой, елдің болашағы бұл жастар деген секілді. Яғни жастардың діни сауатты болуы, иә, құқықтық тұрғыдан сауатты болуы барлығымыз үшін, соның ішінде еліміз үшін өте маңызды. Яғни біз бұл жерде жаңа ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жүргізу барысында бұл кісілерге ең алдымен Қазақстан Республикасының осы зайырлы мемлекет екенін түсіндіреміз. Көбіне жаңа айтып отырмын, зайырлықты жаңағы бір атеизммен байланыстырады адамдар. Яғни зайырлылық бұл атеистік көзқарас, Құдайды жоққа шығару деген секілді. Бірақ жаңа айтып өткенде бұл тек қана дін мен мемлекеттің жаңағы бір-бірімен
Arlaşpaydın dengene bildirtiyor. Bırak yeşkanday denge tüyüm saat turgancık. Yeşkanday bir dini ustanımga tüyüm saat turgancık. Yani zahirlikten yine başta bir maksatı olsa azamat azamatçılardan kiz kilgenin dini sinin bostandığına iyi buluyken. Yani biz olsa көбіне жаңа айтып отырым, жас ұрпаққа осыны түсіндіреміз, иә. Кім қандай дінді ұстанса да өз еркінде, бірақ бір жағдайда ғана тыйым салат. Ол жаңадай кез келген жаңа бір діни сенімді ұстанған кезде, бұл діни сенім немесе діни бір ұйым шектен шықпауы керек екен, иә. Құқықтық нормаларды бұзбау керек екен. Яғни өзінің жаңағы идеологиясын, өзінің сенімін насихаттау кезінде деген секілді, яғни өзінің осы белгілеп берген бір ережеден тысқары шықпау. Сонымен қатар зайырлық жаңа айтып отырым, білім беру орындарында өзінің жаңа бір маңызды рөл ойнайды. Неге? Өйткені қазір енді елімізде көп жаңағы бір қалай айтсақ болады, келіспеушіліктер тудырып жатырған. Мысалы, мектепке орамалмен келу немесе діни құлшылық ғибадаттарды мемлекеттік орындарда орындау деген секілді бір балалар көбіне түсінбей жатады. Осындай бізге сұрақтар қояды, мектепте неге сақал өсіріп келуге болмайды? Немесе мектепте неге орамалмен келуге болмайды? Немесе осындай мектепте неге біз намаз оқи алмаймыз деген секілді. Яғни сіздердің айтып отырған зайырлық қағидаттарыңыз сонда дінге қарсы шығып отыр ғой деген секілді қате пікірде. Яғни зайырлықты атеизммен шатастыратын болсақ, яғни біз рухани тұрғыда, яғни руханият тұрғысынан біз шатасады екенбіз. Неге? Өйткені жаңағыдай, иә, зайырлықта мемлекеттенге араласпаса, демек бұл мектеп, айтып отырғанымыз білім ордасы, бұл мемлекеттік орынға жатады, иә. Ал діни орындарға мешіт, ислам діні болса, христиан діні болса, шіркеулер, иә, сонымен қатар храмдар жатады екен. Яғни біз діни құлшылық ғибадаттарымызды тек қана діни орындарда, яғни жүзеге асыруымыз қажет. Сонымен қатар біздің жаңағы сыртқы киім кию үлгіміз, немесе жаңағы орамал, сақал деп жатырмыз, иә, сыртқы атрибуттарды біз жаңадай мемлекеттік орындардан тысқары шыққан кезде ғана, яғни орындай аламыз, ұстана аламыз, немесе мектепте өзінің жаңағы бекітілген, мемлекет тарапынан бекітілген ішкі ереже тәртіптері бар, өзінің қағидалары бар бұл жерде де, иә. Яғни зайырлық қағидатының соның ішінде жаңағы зайырлық қағидаты бойынша адамдардың өзінің бір діни ұстанымын мемлекеттік орындарда жансыту дейміз, иә, басқаларға жаңа бір қалай әсер етпеуін, яғни қадағалау. Өйткені біреу мысалы ислам дінін ұстанады, өзінің жаңағы діни киімін киіп келетін болса, иә, немесе діни ритуалдарын орындайтын болса, тағы біреудің мысалы діни ұстанымы христиан діні, тағы біреу будда дінін ұстанады деген секілді, немесе біреу мүлде дін ұстанбауы мүмкін. Егер бұл кісілердің барлығы өзінің жаңағы діни киімдерін киіп, иә, өзінің сенімдеріне байланысты жаңағы құлшылықтарын орындайтын болса, онда мектепте жаңағыдай немесе әлемде, иә, жалпы жер бетінде хаос орнауы мүмкін. Жаңа біздің елімізде, иә, тікелей айтып отырғанымыз. Неге? Өйткені мектеп ол біріншіден білім беретін орын, иә. Ол жерге оқушылардың барудағы мақсаты білім алу. Яғни білім алу кезінде мемлекетіміздің сондай бір бұл қарастырып отырған мүмкіндігі барлық оқушылардың бірдей болуы, иә, бірдей форма киюі. Сонымен қатар жаңағыдай білім алу процесі барысында оқушылардың бір-біріне алаңдап кетпеуі десек те болады, иә. Неге? Өйткені әркім өзінің жаңағыдай бір діни киімін киіп келетін болса, оқушылардың назары білімге емес, білім алуға емес, сол кісілердің киім кию үлгісіне немесе құлшылық ғибадаттарына ауып кетуі мүмкін. Түсінікті. Зайырлық жайлы біраз тарқатып айтып бердіңіз, жалпы көрерменге түсінікті болды деп ойлаймын. Дегенмен дінтану негіздері деген сөзді де айтып қалдыңыз. Енді дінтану, дінді тану екені сөзден ақ аңғарылып тұр. Дегенмен оның негіздерінде не жатыр? Осы дінтану негіздері сөзі неге сүйенеді? Енді дінтану негіздері деген кезде, бұл дінтану негіздерінде барлық діндерді объективті тұрғыдан қараймыз, иә. Әлемдегі әлемдік діндер бар, ұлттық діндер бар, иә, біз білетін. Яғни әлемдік діндер деп отырғанымыз барлық әлемдегі адамдар ұстанатын болса, ұлттық діндер бұл кейбір ұлттарға тән. Яғни сол дінді ұстанатын өзінің бір ұлттары бар, сол ұлтқа тән ұлттық діндер болып табылады. Яғни бұл діндерді объективті тұрғыдан қарап, олардың шығу тарихын, иә, олардың өздерінің жаңағы
Дин жаңа кез келген диннің өзінің жаңағы шығу тарихын сонымен қатар ұстанымдары бар, иә. Сол секілді жаңағы ең бірінші дин деген сөзге тоқталады және де осы дин деп отырғанымыз тек қана ислам дінінің тұрғысынан емес, айтып отырмын, объективті тұрғыдан сонымен қатар кез келген діннің өзінің бір діннен тараған өзінің тармақтары бар ғой. Осыларды және де мемлекет пен дін, дін мен мәдениет деген секілді көптеген жаңағы дінге байланысты терминдерді бір-бірімен жаңағы байланыстыра отырып зерттейді десек те болады. Дінтану негіздері дегенде көбіне бізге жаңағы мектепте өткізілетін сабақты еске аламыз, иә. Мысалы, ол сабақты біз де оқыдық, дінтану негіздері пәнін. Яғни бұл сабақты оқыған кезде жаңағыдай айтып өткенде барлық діндер қамтылды бұл сабақтың ішінде. Яғни сонымен қатар ең бірінші дін түсінігінен бастау алса, әлемдегі дін, сонымен қатар Құдай түсінігі деген секілді, яғни барлық діндердің шығу тарихы сонымен қатар өзіне тән ерекшеліктерін, ұстанымдарын, иә, сондай бір нәрселерді қамтиды десек те болады. Түсінікті. Жаңа айттыңыз ғой, мектеп кезінде оқыдық деп дінтану негіздерін. Иә, қоғамға осы дінтанудың жалпы қандай қажеті бар деген сауал кейде әлеуметтік желілерде туындап жатады. Әсіресе оқушыларға бұның қандай қажеттілігі бар? Ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындалу кезінде әсіресе жоғары сыныптарда математика, химия, физика сынды пәндермен, ғылымдармен осы дінтану негіздерін қатар алып жүру қаншалықты қажет деген сұрақ туындап жатады. Осының бір жауабын берсеңіз. Енді бұл өте орынды сұрақ десем де болады. Дінтану пәні көбіне 9 сыныптарға оқытылады. Енді ОБТ деп жатырмыз. ОБТ 11 сыныптарға болса, бұл дінтану пәні көбіне 9 сыныптарға болады. Енді біз дінтану негіздері пәні деп өттік кезінде, бірақ қазір мектептерде бұл жаһандық құзыреттілік деген атауға ие болып отыр, иә, бұл пән. Яғни бұл пәннен сіз жаңа айтып отырсыз, маңызы қандай? Мектеп оқушылары үшін маңызы зор деп ойлаймын. Өйткені жаңағы зайырлық қағидаттарының бірі, әркім өзінің жаңа діни сенім бостандығына ие болса, бұл жерде де кез келген дінді оқып, сол дінді ұстануға, сол дінді тануға, яғни мүмкіншілік бар. Яғни жас ұрпаққа дін түсінігіне толық жаңағы ашық айқындап беру, сонымен қатар жаңағы Құдай түсінігі деген секілді, және де мәдениет пен діннің байланысын, иә, осы бір діннің айналасындағы бір ұғымдарды, иә, түсінуге жаңа оқушылар үшін өте бір қажет деп ойлаймын. Өйткені қазір көбісінің жаңағы сұранысы десек те болады, иә, дінтану пәнін бұрынғыдай жүргізсе екен деген секілді көбісі бізге ұсыныс тастайды. Бірақ дегенмен де бұл енді біздің жаңағы қалай біздің құзыреттілігіміздегі нәрсе емес, бірақ жаңағы дінтану пәнін оқытудың маңызы зор деп ойлаймын. Өйткені біз де оқыдық кезінде, мысалы, ол жерде тек қана бір дінді ғана насихаттамайды, иә, немесе тек қана ислам дінінің тұрғысынан ғана жүргізілмейді. Бұл діндерді тану объективтік тұрғыдан жүргізіледі. Бұл діндердің, яғни, шығу тарихы, қай ғасырларда кім қалыптастырды, және де бұл діннің негізгі принциптері қандай, жаңағы адам өміріндегі бұл діндердің жаңағы өзінің бір заңдары бар ғой, иә, мысалы христиан дінінің болсын, ислам дінінің, будда дінінің, немесе ұлттық діндердің болсын, өзінің жаңағы заңдары бар. Адамдарға қатысты, иә, сондай бір заңдарымен таныстық, мысалы. Сонымен қатар қай діннің ұлттық дін, қай діннің әлемдік дін екенін біз сол дінтану пәні негіздерінен оқып өттік. Бұл екеуінің айырмашылығы қандай? Ұлттық дін дегенде түсінік бар ма? Енді ұлттық дін айтып отырмын, бұл жаңағы кейбір ұлттарға ғана тән діндер, иә. Мысалы, әлемдік дін деп отырмын, бұған тек жаңағы христиан діні, будда діні, ислам діні жатса, қалған діндер ұлттық дінге жатады екен, иә. Мысалы, даосизм дейміз, иә, мысалы, немесе жаңағы яхудилік, иә, сондай бір діндер ұлттық дінге жатады екен. Оны тек қана бір ұлт ұстанады, яғни әлемге таралмаған. Бұл діндердің айырмашылығы. Түсінікті. Дінтану негіздері қазіргі кезде жаһандық құзыреттілік деп аталады дедіңіз. Екеуінің айырмашылығы қандай? Жаһандық құзыреттілік дінтанудан несімен өзгеше, қандай айырмасы бар? Енді дінтану, бұрын дінтану негіздері пәні болса, енді қазір солай өзгертілді деп біз мектепке барғанда, мысалы, мен сұраймын, жаңағыдай лекциямызды бастамас бұрын дінтану пәні оқытылады ма десем, жоқ дейді. Бірақ мұғалімдер айтады, бұл пәннің атауын ғана өзгерттік дейді, жаһандық құзыреттілік деп. Бірақ соның ішінде жаңағыдай біздің жаңағы
қалай айтсақ болады? Жа айтып өттім ғой, барлық діндерді сол қалпында оқытамыз бірақ дейді. Тарих пәнінің мұғалімдері дінтану сабағынан білім беретін оқушыларды оқытатын. Осыған қатысты ойыңызды білейікші, себебі бұл қоғамда бір кездері қызу талқыға түсті. Неліктен дінтану пәнінен тарих пәнінің мұғалімдері береді деген? Әлде бұл дінтану пәні тек қана дін тарихымен шектеле ме дегенде сұрақ туындады. Қалай ойлайсыз, дінтанудан дін мамандары сабақ беруі тиіс емес пе? Енді бұл да өте орынды сұрақ десек болады. Шынымен де кез келгеннің көкейінде жүреді бұл сұрақ. Өйткені жаңағы кез келген адам өзінің баласына жаңағы кез келген сабақты өтер алдын өз ісінің маманы болғанын қалайды, иә? Өз ісінің маманынан сабақ алғанын қалайды, білікті маманнан сабақ алғанын қалайды. Енді өзімізде сол тарих пәні мұғалімі берді кезінде дінтану негіздерінен. Бұл енді тарих пәні мұғалімі бергеннен ешқандай да бір зиян немесе кесірі болды деп ойламаймын біріншіден. Екіншіден, енді қазір көбіне дін мамандары десек, халық арасында, ел арасында мынадай қате түсінік бар, иә? Жаңағы дін мамандарын имамдармен шатастырып жатады, немесе ұстаздармен шатастырып жатады. Бірақ дін маманы қазірде енді бір діни оқу орындары дамыды, иә? Сонымен қатар университеттерде теология, дінтану пәндері оқытылады. Исламтану деген секілді. Яғни бұл пәндердің бір-бірінен айырмашылығы бар. Мысалы мен теология пәнін оқысам, бұл исламтану мамандығы емес, немесе бұл имам болат деген бір сөзді имам болат деген нәрсені білдірмейді. Яғни теология, біз жаңағыдай теологиялық тұрғыдан адамдарды яғни сауаттандырамыз десек те болады. Яғни бұны неге айтып отырмын? Жаңағыдай дін маманы десе, көбісі имамдарды ойлайды. Яғни қазірде тек қана имамдармен шектелмейді дін мамандары. Жаңағыдай теология деген секілді дінтану, исламтану мамандықтарын қазір жастары өте жаңағы қалай кең жайылып жастар арасында оқып бітіріп жатыр, иә? Бұл енді пәндерді, бұл мамандықтарды бітіріп шыққан жастар көбіне жаңағыдай университеттерде мысалы сол кафедраларында қалып сабақ беріп жатырса, кейбіреулер соның ішінде ер адамдар жаңа имамдыққа бет алып жатыр, иә? Немесе жаңа медресе деген секілді оқу орындары бар. Яғни адамдардың бір қате түсінігі дін мамандары дегенде тек осындай имамдармен ғана шектеледі, иә? Бұл имамдар келсе, енді дінтану пәнінен сабақ берсе, міндетті түрде олар тек қана ислам дін, яғни насихаттау мүмкін деп қорқады. Енді бұған да жаңағы қайтадан жаңағы зайырлық қағидатына келеміз. Өйткені жаңағы зайырлықтың жаңа білім берудегі сипаты зайырлы тұрғыдан білім беру. Ешқандай дінді жаңағы басымдық берместен, ешқандай дінді насихаттамастан, яғни объективті тұрғыдан білім беру керек екен, иә, балаларға. Сонымен қатар мұғалімдердің де өзінің жаңа діни ұстанымын сабақ беру барысында араластырмау қажет. Яғни бұл жердегі мәселе, егер дін жаңағы мамандары сабақ беретін болса, көбісінің қорқынышы тек қана бір дінді, яғни жаңа бір дін тұрғысынан ғана сабақ береді деп қорқады. Сонымен қатар енді қазір елімізде кең таралған ислам діні, иә, мысалы ислам діні тұрғысынан сабақ беруі мүмкін деген бір қорқыныш бар десек те болады. Яғни сонымен қатар тағы да бір нәрсе, бұл жаңағы балаларға сабақ берген кезде жаңа айтып өттім, зайырлық, жаңағы зайырлы тұрғыдан сабақ берілу керек екен, иә? Зайырлы деп отырғанымыз не? Мемлекетке дін араласпайды, яғни дін маманы бұл жерде сабақ бере алмайды екен. Сонымен қатар, яғни бұл жердегі нәрсе тарих пәнінің мұғалімдері береді ғой. Тарих пәнінің мұғалімдері объективті тұрғыдан қарай алады, иә? Өйткені олар бір дінді ұстанбауы мүмкін. Немесе дінді ұстанғанда да жаңадай бір дін маманы секілді терең зерттелмеген, иә? Сонымен қатар жаңа айтып өттіңіз, дінтану негіздері пәнінде тек қана діннің тарихымен шектеледі, иә? Ол жерде басқадай бір терең бір діннің терең бір жаңа мәселелеріне тоқталмайды. Жаңа сонымен қатар діннің жаңа анықтамасымен басталса, тек қана кез келген діннің жаңағы шығу тарихы, сонымен қатар ол дінді қалыптастырған кім деген секілді, иә, осы мәселелерге ғана тоқталады екен. Түсінікті, діннің шығу тарихымен ғана шектеледі деп жатсыз ғой. Дегенмен имамдарымыз ислам дінінің шығу тарихын өздері тереңінен тарқатып айтады. Енді кітапта мейлінше ықшамдап, мейлінше оқушыларға түсінікті болып жазылуы тиіс қой. Кітаптың мазмұнына көңіліңіз тола ма? Жалпы дұрыс жазылған ба деректер? Иә, енді бұл жерде атына енді сай болып тұр, иә, дінтану негіздері деп жаңағыдай әлемдегі діндердің негіздерін жаңа айттым ғой, шығу тарихын барлығын бұл жаңағы қамтып отыр десек те болады бұл кітап. Сонымен қатар жаңа айтқым келіп отырған бір нәрсе бар еді, жаңағыдай
қалай десек болады. Енді имамдар деп отырсы ғой, дінді жаңағыдай тереңнен оқып зерттесе, сонымен қатар бұл кісілер тек қана ислам діні тұрғысынан ғана, ислам діні аясында ғана айтады, ал бұл жерде тек қана ислам діні қамтылып отырған жоқ, бұл дінтану пәнінің негіздерінің ішінде, яғни бұл жерде барлық діндер қамтылып отыр. Сондықтан барлық діндерге объективті тұрғыда қарай алатын, салыстырмалы, сыни тұрғыда қарай алатын бір маманның бергені дұрыс деп те ойлаймын. Өйткені жастарды жаңағыдай biz zayırlı tırgıda tərbiyeliyimiz gerek, zayırlı tırgıda bilim beruimiz gerek. Yani, kalay etsak bulat. Mesela bir dinde ustanatın muğalim, kez kelgen sabahtın üstünde ol dinde jañağı sabahpen baylanıstırıp aytuğa tıyım salat. Bul da jañağı memlekettin jañağı zayırlı kağidatmen baylanıstı. Sonumen qatar tağı da bir jañ aytım kelip oturan närse bar ed. Жарайды, ойға орала жатар. Басқа бір сауалымыз бар. Өзіңіз айтқандай, елімізде енді басым бөлігі ислам дініне қарайды, ислам дінінің имамдары, молдалар десе де, бізде бір басқа да діндер бар. Христиан дінін ұстанатын, орыс ұлтының өкілдері әсіресе, өзге де діндер бар деп естейміз десек те, ислам дінінің өкілдері, имамдарымыз өткізіп жатқан шараларда жиі естейміз. Мешітте осындай шара атқарылып жатыр екен, құрбан айт секілді мейрамдарда бас қосып жатыр екен деп. Өзге діндерден ондай бір хабар естімейміз. Осы өзге діндердің жайы қалай? Бізде олар бір іс-шаралар атқарып жата ма? Бізге тым тырыс жатқан секілді көрінеді. Қазір жаңа ойыма оралды. Бір соны айтып жіберейін. Жаңағы дінтану пәні жалпы 9-шы сынып оқушыларына аптада бір рет қана өткізіледі, бір сағат онда да. Яғни жылда сонда есепсек 34 сағат болады екен. Тек қана бұл жаңағы қысқа дедік қой, қысқа шолу балаларға. Өйткені балалардың бір терең бір діни сабақ беру, балалардың жаңағы сабақта білім алу процесі барысында басқа дінде, басқа сабақтарды меңгеруге немесе де балалардың толықтай бір қалай айтамыз, ол балалардың қабылдай алуына да байланысты екен. Сол себепті аптада бір рет жылына, яғни аптада бір сағат, жылына 34 сағатты қамтып отыр екен. Енді көбіне бізде жаңағы сұрағыңызға оралсақ, ислам діні жайында шынымен де қарап отырсақ, мен де сол сұрақ мазалайтын, бірақ христиан дінінің де шаралары, сонымен қатар христиан дінінің өкілдерінде барлық жерде қамтылып жатыр. Бұған жаңағы бізде облыстық деңгейдегі дін орталығы, облыстық және қалалық дін орталығы, біздер бұл шараларды ұйымдастырамыз десек те болады. Бірақ өкінішке орай, неге жаңағы ислам дінінің діни мерекелері немесе шаралар өте көп, өйткені қазір біздің елімізде сонымен қатар батыс аумағында осы ислам дінінен жаңағы тарап отырған, ислам дінінен шығып отырған өзінің бір жаңағы ұйымдар бар ғой, жаңа шектен шыққан ұйымдар десек те болады, осы ұйымдар өте көп таралып отыр. Яғни басқа дінге қарағанда бізде жаңағы өзін мұсылманбыз деп санап, бірақ та біздің жаңа ұлттық құндылықтарды мойындамай, салт дәстүрді, біздің жаңағы тарихымызға сын айтып жүрген, жаңа намаз оқымаған адамдарды кәпір деп санап жүрген мұсылмандар өте көп. Яғни сонымен қатар бұл кісілерді көбіне оңалту жаңағы мақсатында, кейбір жаңағы дін ұстанамын деп оқшауланып отырғанда адамдар бар, үйлерінде мысалы кезінде пайғамбар қалай өмір сүрді, мен де солай өмір сүремін деген секілді, бұл кісілердің оқшауланып қалмауына барынша жаңағы біз септігіміз тигізу мақсатында осындай шараларды көбіне жаңағы ислам дінін ұстанушылар арасында өткізіп жатырмыз десек те болады. Мысалы жаңағыдай бір дінаралық немесе этносаралық жалпы елімізде білесіз көптеген жаңа конференциялар өтеді, көбіне енді Астана қаласында өтеді, жаңағыдай діндердің съездері өтеді. Қарап отырсақ басқа діндер де қамтылып жатыр, тек қана ислам діні емес. Өйткені жаңағыдай өткен біздің елімізде тек қана ислам дінін ұстанушылар емес, сонымен қатар басқа діндерді де ұстанушылар бар, және де дін ұстанбайтындар бар деген секілді. Түсінікті. Қорытынды сұрақ, әубастағы тақырыбымыз зайырлылық және дінтану негіздері. Өзіңіз айтқандай, әлемде әртүрлі бағыттағы мемлекеттер бар. Біреу зайырлы болса, біреу де атеистік қоғам, өзге де қоғамдар бар екен. Осы зайырлы қоғам болудың тек қана бір дінге бағыт беретін қоғамнан, немесе мүлде құдай жоқ деп айтатын қоғамнан қандай артықшылықтары бар?
Енді зайырлық елбасымыз айтады, бұл біздің тарихи таңдау деп. Яғни зайырлықтың бізге берер бір жаңағы артықшылығы десек те болады, жаңа айтып өттім. Бұл жан-жақты болуға, өйткені біздің Қазақстан Республикасы аумағында көптеген ұлттар мен ұлыстар мекендейді. Бұл кісілердің жаңағы бұл ұлттардың өздеріне тән әртүрлі діни сенімдері бар. Яғни біздің жаңа Қазақстан Республикасы аумағында көбісі жаңағы ислам дінінің сүннеттік бағыты дейміз, христиан дінінің православ бағытын ұстанғанымен басқа да ұлттық діндер бар екен. Яғни зайырлылық бұл жаңағы бір дінді насихаттай отырып, немесе қалай айтсақ болады, бір дінге басымдылық беріп отырған мемлекеттен қарағанда зайырлы ел жаңағы қайырлы ел деп те айта аламыз, иә. Мысалы Досай Кенжетай жаңа профессорымыз бар, иә, осы кісінің жаңа осындай бір атты кітабы бар. Яғни бұдан алатынымыз, жаңағыдай айтып отырмын, көптеген ұлттар мен ұлыстарды, олардың ұстанатын діндерін барлығын бір ел астында шоғырландырып отыр, иә. Яғни бір татулықта, бейбітшілікте өмір сүріп жатырмыз, иә, Құдайға шүкір. Мысалы қарап отырсақ, яғни бұның барлығы зайырлықтың арқасы десек те болады. Неге? Өйткені егер бір мысалы басқа бір елдер секілді, иә, тек қана христиан дінін немесе ислам дінін ғана ұстанамыз десек, онда біздің елімізді мекендеп жатырған басқа ұлттар мен ұлыстардың жағдайы не болады, иә? Мысалы қарап отырсақ, яғни ұлтаралық немесе діни қақтығыстарға жол ашуы мүмкін бұл нәрсе. Яғни зайырлықтың артықшылығы осы да, кез келген адам ұлтына қарамастан, иә, дініне қарамастан барлығы бірдей заң алдында, иә, бірдей екен. Мысалы кез келген бір дінді ұстанатын мемлекетті алып қарасақ, сол дінді ұстанған адамға артықшылық беріледі, иә, басымдылық беріледі. Ал ол дінді ұстанбаған адамның сонда жағдайы не болады? Сол секілді бізде де кез келген адам өзінің діни жаңағы сенім бостандығына ие, бұл үшін ешқашан айыпталмайды, барлығымыз заң алдында бірдейміз. Кез келген дін де сол секілді заң алдында бірдей, діни бірлестіктердің де құқығы барлығы үшін бірдей, заң алдында бірдей екен. Және де Қазақстан Республикасының бұл қағидатты ұстанудағы мақсаты кез келген дінді ұстанбасын, діни бірлестік болмасын, барлығын құқығын бірдей етіп қорғау екен, иә. Түсінікті. Уақыт бөліп арнамызға сұхбат бергеніңіз үшін көптен көп рахмет. Бізде мейман болған қалалық дін мәселелері және қоғаммен байланыс жөніндегі орталықтың теологы Жұлдыз Қадырханова. Ал Иман Нұрының бүгінгі шығарылымы осымен тәмәм. Дініміз берік, иманымыз кәміл болсын.